Көлігі өзге елде есепте тұрған азаматтар енді автокөлігін уақытша 5 жылға тіркей алады. Ол үшін мобильді қосымша арқылы немесе электронды порталда өтініш беру керек. Бұл туралы әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Алтын Жамалиев айтты. Бұл аралықта шет мемлекеттің тіркеу құжаттары мен мемлекеттік нөмірлері азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына сақтауға тапсырылады. Оның орнына уақытша мемлекеттік нөмірі мен уақытша тіркелгендігі туралы куәлік беріледі. Меншік иесі 5 жыл ішінде көлігін шетелдік тіркеуден шығарып, Қазақстанда заңдастырмаса, автокөлікті елден шығаруға міндеттеледі. Көлік құралдары 5 жыл мерзімге дейін уақытша есепке қойылатын болады. Ол азаматтар тек қана мемлекеттік нөмір үшін және де көлік құралының тіркеу нөмірі үшін, тіркеу құжаты үшін алатын баж төлемдерін төлейді. Сонымен қатар 2000 теңге сомманы төлемейді. 2000 теңге сомманы аталған азаматтар тек қана егер де нақты есепке қойылатын жағдайда қалған құжаттарын әкеліп, осы Евразиялық экономикалық одақтың есебінде тұрған көлік құралын есептен шешіп, содан кейін 200 теңгесін төлеп, нақты есепке қоюына рұқсат берілген. Шетелдік көліктерді заңдастыру үшін өтініш 1 шілдеге дейін ғана қабылданады. Қазір 160 мың өтініш қанағаттандырылған. Көліктер тіркеуге алынған. Әлі 13 мыңнан астамы өз кезегін күтіп тұр. Одан бөлек 7 мыңға жуық құрастырылмалы автокөлік мемлекеттік есепке кірді.